Армысыздар, бастақпаратқа арнау жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғыра. Бүгін саяси қуғын-сүргін және ашаршылық құрбандарын еске алу күні. Өткен ғасырдың ортасында қуғынға ұшыраған 350 мыңға жуық азамат еліміз егемендік алғалы ақталды. Қазақ жерінде тұтқындалған 100 мыңнан астам адамның әрбір төртіншісі ату жазасына кесіліпті. Оның ішінде ұлт зиялылары да солақай саясаттың құрбанына айналды. Толығырақ әріптесім Мирлан Алтынбек тарқатсын. Өткен ғасырдың 20-50 жылдарындағы саяси қуғын-сүргін халқымыздың басынан қайғы қасірет түсірмеген кезең. Еліміз егемендік алғаннан кейін нәубет құрбандарына тағзым ету және оларды ақтау мақсатында тиісті шаралар мемлекеттік деңгейде атқарыла бастады. Мәселен, тәуелсіздік алған тұста жаппай саяси қуғын-сүргін құрбандарын ақтау туралы арнайы заң қабылданды. 1997 жылы елбасы жарлығымен 31 мамыр саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу күні деп жарияланды. 1928 жылы Алаш қозғалысының белсенділеріне халық жауымен ұлтшылдық айыптары тағылып тұтқындала бастағаны есімізде. Жазықсыз атылғандардың қатарында Әлихан Бөкейхан, Ахмет Байтұрсынұлы, Мұхамеджан Тынышбаев, Міржақып Дулатұлы, Тұрар Рысқұлов, Мағжан Жұмабаев, Сәкен Сейфуллин, Бейімбет Майлин, Темірбек Жүргенов сияқты ұлт зиялылар мен басқа да көрнекті мемлекет және қоғам қайраткерлері бар. Сонымен бірге біз әдетте тек қайраткерлер ғана айтып жүрдік. Ал оның ішінде қаншама діни қайраткерлер бар, соғыс құрбандары бар. Жап жас 18 жасында кетіп, өмірін сонымен аржағы жаңа шейіт кетіп, немесе азаппен қаншама жылдар арқалап кеткен азаматтар бар. Не көрді? Ешқандай қызық көрген жоқ. Осының барлығында қазіргі комиссия құрылмақ, алдағы комиссия осының бәрін жік-жігімен, жүйе-жүйесімен өркендетті деңгейде қалпына келтіреді деген үмітіміз бар. Сол үміт ақталса деген халықтың да сенімі бар. Солақай саясаттың сол жылдары отанын сатты деп айыпталғандардың әйел балашағасымен жақын туыстары Алжирге қамалды. Ақмола лагері жауыздықпен қатыгездіктің қара таңбасына айналды. 20 мыңға жуық әйел қайғыға батып қасірет шекті. Тарихи әділдікті қалпына келтіру мақсатында саяси қуғын-сүргін құрбандарын ақтау үшін арнайы мемлекеттік комиссия құрылмақ. Бұл туралы президент өз үндеуінде айтты. Жалпы бұл өте маңызды құжат деп есептейміз. Үндеу, президенттің үндеуі біздің соңғы 30 жылдағы тәуелсіздік алған жылдардағы саяси қуғын-сүргін туралы, ашаршылық туралы, кінәсіз күйгендер туралы ойымыздың бір парықталуына және жинақталуына әсер етіп отыр. Әдетте біз репрессия деген кезде бір ғұмға сыйдырғымыз келеді. Дихан Қамзабекұлының айтуынша, өткен ғасырдағы саяси қуғын-сүргіннің түп тамырында ұлттың тағдырына кері әсер еткен әлеуметтік трагедия жатыр. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың үндеуінде де бұл тақырып қозғалған. Бүгін біз ұжымдастыру жылдарында аштыққа ұшырағандарды, сондай-ақ туған жерінен кетуге мәжбүр болғандарды да еске аламыз. Бұл зобалаңның қасіретін 3 миллионға жуық адам тартты. Сол жылдарда орасан зор адам шығыны мен тағдыр тауқыметі әрбір азаматтың жүрегіне жара салды. Тоталитаризмнен зардап шеккен көптеген ұлт өкілдері үшін қазақ жері құтты мекенге айналды. Ата-бабаларымыздан дарыған қайсарлық пен төзімділіктің арқасында қатаң сыннан абыроймен өтіп, біртұтас ұлт ретінде бірігуге мүмкіндік алдық. Бүгінде республика өңірлерінде қазақ халқына мың алғыс монументтері орнатылған. Бұл қазақ жұртының ақ пейілі мен даналығына деген шексіз ризашылықтың белгісі. Жазықсыз жазылғандардың әрбірін есте сақтау арқылы жарқын болашаққа жол ашылады. Жапа шеккендердің рухына тағзым ету перзенттік борышымыз, деді мемлекет басшысы. Мирлан Алтынбек, Ерлан Наурызбаев, Хабар 24, Елорда. 1937-38 жылдардағы үлкен террор кезінде Алматы түрмелерінде кемінде 4121 адам атылған. Олардың арасында қазақ, орыс, татар және басқа да ұлт өкілдері бар. Репрессияға ұшыраған Қазақстан зиялыларының мұрасын зерттейтін Арыс қорының төрағасы Ғарифолла Нес осындай директорға тартып отыр. Оққа ұшқан ұлт зиялыларының қай жерге жерленгенін табу мүмкін бе? Толығырақ тілші материалында. 1937 жылы басталған репрессия қазақ халқына ауыр тиді. Қазақтың көшбастар тұлғалары халық жауы атанып, өлім жазасына кесілді. Алматы түрмелерінде атылғандардың барлығы Жаңалық ауылына көмілген. Біз Жаңалық деген кітап шығардық, қазалық кітап, книга скорби деген. Сонда 4121 адам Жаңалықта жатыр жерленді деп жаздық. Мен басында күмәндандым, енді 4000 адам осы жерде қалай жатады деп. Сөйтіп жүргенде мен таңғалған 3-те 3 деген жерден 163 адам сүйегі табылды.
Ол кімнің сүйектері? Ол жағы белгісіз. Әзірге Әлихан Бөкейханов пен Нығмет Нұрмақовтың Мәскеуде жерленгені анық. Ал Ахмет Байтұрсынұлы, Халел Досмағанбетов, Мағжан Жұмабаев, Сәкен Сейфуллин секілді ұлт зиялыларының қай жерде жатқаны беймәлім. Әйтеуір оққа ұшқан 19 комиссар өзгелерден бөлік Боралдай маңында жерленіпті деген болжам бар. Осындай күрмеуі қиын мәселенің анық қанығына көз жеткізу үшін архивке рұқсат берілсе дейді зерттеушілер. Біздің қолымызға документ бермегеннен кейін біз қазір сол шайман болып отырмыз ғой. Архив дегеннің өзінің уақыты болады жаңағы өте құпия қызметтік пайдалану деген сияқты өзінің белгілері болады пәлен жылдан деп. Бірақ енді оларға 70-80 жыл болып кетті ғой. Міне енді уақыты келген сияқты. Кеңес одағындағы жаппай репрессиялау мен қудалауды талай тарихшы зерттеді. Дегенмен ақтаңдақ тұстары әлі де көп. Бірақ үлкен террордың мәні мынада дейді белгілі ғалым Талас Омарбеков. Тоталитарлық жүйеге бағытталған қоғамда, диктаторлық қоғамда. Басқаша пікір айтатын адамдарды басқа партиялар жою керек. Қилы заманда оққа ұшқандардың барлығы елім деп өткен ерлер еді. Бірақ тарихты өзгерту мүмкін емес. Тарихтан тек тағылым алуға болады. Ұлан Нарынбек, Валентин Лабанов, Кенже Амраев, Хабар 24, Алматыдан. Жазықсыз жазаға тартылғандар туралы сыр ашылмаған тарихи құжаттарды және басқа да ақпараттарды қолжетімдету мақсатында Ішкі істер министрлігінде мемориал сервисі құрылған. Осы мемориалға Қызылорда облысы бойынша 6000-ға жуық адамның қуғын сүргінге ұшыраған мәліметтері туралы ақпараттар енгізілген. Қызылорда облысының полиция департаменті мен Ұлттық қауіпсіздік комитеті департаментінен қуғынға ұшыраған не ақталған азаматтарға қатысты қылмыстық істер, сонымен қатар Ұлы Отан соғысы кезінде тұтқынға түсіп Германиядан келген бұрынғы КСРО азаматтары туралы іріктелген материалдар қабылданды. Мемориал сервисінің әлеуметтік саяси маңыздылығы ел өңірлерінен және ТМД елдерінің тұрғындарынан келген хаттарда айқын жазылған. Бүгінде біздің департаментке қуғын сүргінге ұшыраған азаматтардың туыстарынан көп деген өтініштер келіп түсуде. Олардың 400-ге жуығы бүгінгі таңда нәтижесін тапты. Өмірдің осынау қиын кезеңінен бастап басынан кешірген туыстары туралы мағлұмат іздеген азаматтар үшін біздің берген ақпаратымыз баға жетпес баға байлық. Сондықтан алдағы уақытта да бұл жұмыс өзінің жалғасын табады. 1 маусымнан бастап ел аумағында блокпосттар алынады. Бірақ қала арасында жолаушы тасымалдайтын автобустар тек 5 маусымнан бастап қана жолға шығады. Оның үстіне блокбекеттердің барлығы бірдей алынбауы мүмкін. Әр аймақ басшылығы өңірдегі эпидемиологиялық жағдайға байланысты шешім шығарады. Жолаушыларды автобуспен тасымалдау барысында еліміздің бас санитары бекіткен талаптарды ескеру маңызды. Ол бойынша жолаушыларды 1 метр қашықта отырғызу, соңғы аялдамада көліктерді дезинфекциялау, жолаушыларды бетпердемен кіргізу, жүргізушілерді қорғану заттарымен қамтамасыз ету міндеттеледі. Сондай-ақ ертеңнен бастап пойыздарда кезең-кезеңмен іске қосылады. Мамандар билет құны өзгермейді деп отыр. Елімізде тағы 476 адамнан коронавирус инфекциясы анықталды. Осылайша қауіпті індетті жұқтырғандар саны 10858-ге жетті. Соның 5220-сы жазылып шықты. Өкінішке қарай дерттен 38 науқас көз жұмды. Италияда коронавирусқа қарсы вакцина биыл жыл соңына таман не келесі жылдың басында нарыққа шығарылуы мүмкін. Мемлекеттік мүлікті бақылау және басқару комитетінің өкілдері осылай деп отыр. Қазіргі уақытта аспан асты елінде коронавирусқа қарсы екпенің 5 түрі клиникалық сынақтың 2-кезеңінен өткізіліп жатыр. Ол шілдеде аяқталуы тиіс. Тәжірибеге 2500-ден аса ерікті қатысуда. Ал вакцинаны нарыққа шығару үшін ол клиникалық сынақтың 3 кезеңінен өту керек екен. Бәрі ойдағыда жүзеге асса, қытайлықтар жылына коронавирусқа қарсы екпенің 200 миллионнан аса дозасын шығаруға ниетті. Италияда маскалардың ерекше түрі шығарыла бастады. Оларды өндіруге полиуретан қолданылады. Бетпердені таққан адамның жымиғанын байқауға болады. Алғашында бұл маскалар керең мылқау науқастармен жұмыс істейтін дәрігерлер үшін шығарылған екен. Алайда соңғы уақытта дәмхана, шаштараз қызметкерлер мен тіс дәрігерлердің арасында сұраныс артқан. Өндірушілердің айтуынша, ерекше масканы жуып қайта тағуға болады. Ал оның құны 6 евро шамасында.
Есту қабілеті нашар науқастар біздің айтқанымызды аузымызға қарап түсінеді. Сондықтан мұндай маскалар біз үшін аса қажет. Одан бөлек науқастарға тісті қалай тазалау керектігін түсіндіргенде де қиындық туындамайды. Ташкентте мамыр айы үшін рекордтық температура тіркелді. Соңғы 100 жылда болмаған аптап ыстық орнап, сынап бағанасы 40 градустан астам. Соңғы рет бұндай шіліңгір ыстық 1902 жылы тіркеліпті. Негізі осы айдың басында Өзбекстандағы күн райы тұрақсыз болды. Үш апта бойы нөсер жаңбыр жауып, қатты жел соқты, тіпті кейбір жерлерде бұршақ жауған. Соңғы 10 күнде Қарақалпақстан республикасында, Хорезм, Бұқара мен Навай облыстарында күн қатты ысып, күндіз сынап бағанасы 42 градусты көрсетті. Ал шөл даудандарда ауа температурасы тіпті 44 градусқа дейін барған. Ақтаулықтар жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасының шарапатын көріп жатыр. Маңғыстау өңірінің орталығында жыл соңына дейін жалпы құны 12,3 миллиард теңгені құрайтын 43 жоба жүзеге асуы тиіс. Нәтижесінде 3,5 мың қала тұрғыны жұмыспен қамтылмақ. Қазірдің өзінде еңбек нарығы базасында жұмыссыз ретінде тіркелген 1 мыңға тарта адамға жолдама берілсе, оның 400-ге жуығы тұрақты табыс көзін тапқан. Қала әкімдігінің ғимараты орын тепкен 4-ші шағын ауданда тротуар төсеу жұмыстары осыдан 10 күн бұрын басталды. Аталған ақшам ауданішілік жүргінші жолдарын қалпына келтіруге 3 бригада жұмылған. 5 адамнан құралған бригаданың бірін Берік Тотайып басқарады. Қолы шапшаң жігіт өзіне бағыншылармен бірдей қимылдап, олардың іс-әрекетін бағдарлап жүр. Айтуынша, әр жұмысшы айына 120, ал бригадир 150 мың теңге жалақы алады. Тротуарный жұмыс. 6000 метр квадрат асын дайындалу бар, мына парайтып қазу деген бар. Соң бәрі 400 метр квадрат дайындап қойдық, айлық жұмбата жайлап. Уақытында айды, уақытылы беріп тұр. Шағын аудандарды абаттандыру жол картасында көрсетілген негізгі 4 бағыттың бірі. Бұл ретте Ақтауда 7 жоба жүзеге асуы тиіс. Алтауы мөлтек аудандар ішінің қалпына келтіруге, соңғысы көлік жолдары жиегіндегі көп қабатты үйлердің қасбетін сырлауға бағытталған. Бұл жобаларға қазынадан 4 миллиардтан астам теңге бөлінді. Нәтижесінде 1,5 мың адамды жұмыспен қамту жоспарланған. Атап айтатын болсақ, мына 2-ші шағын аудан, 6-шы шағын аудан, 7-шы шағын аудан, 12-шы, 26-шы, 27-шы шағын аудандары толығымен ішкі жолдары, жаяу жүргінші жолдары және де мына балалар және спорт алаңдары толығымен ауыстырылатын болады. Жаңа айтып өткенде мына қасбеттеріне қатысты болатын болса, 177 көп қабатты тұрғын үй толығымен боялатын болады. Бұл жерде 19 шағын ауданды қамтиды. Бір шағын аудан шамамен бір 20 гектардан болатын болса, 400 гектардай аумағы осы қамтылатын болады. Келесі бағыт әлеуметтік мәдени нысандарды күрделі немесе ағымдағы жөндеуден өткізіп жаңғыртуды көздейді. Бұл ретте қаланың солтүстік бөлігінен бір мектеп бой көтеріп, қолданыстағы 14 орта білім беру мекемесімен 4 бөбекжай қалпына келтірілмек. Бұл көптен бері өзінің шешімін таппай отырған 300 орындық шығыс бір шағын ауданында 300 орындық мектептің құрылысы және де сол шығыс үштің инженерлік жүрелері жоспарланып отыр. Және де бұл бағдарлама аясында 3 жолды салу жоспарда бар. Одан бөлек абаттандыру қаладан көптен бері келе жатқан мәселелерде 6 шағын ауданды абаттандыру жұмыстары жүргізілу жоспарланып отыр. Барлығы бұл жобада 3500 адам жұмыспен қамтылып, айлығы 85 мыңнан 150-200 мыңға дейін болады. Қаладағы театрлар, әлеуметтік денсаулық сақтау және спорт нысандары мен 3 колледж ғимараты да биыл жөнделеді. Көлік жолдары мен инженерлік желілерді жаңғыртуға да жұмысшылар қажет. Бос орындар туралы мәліметпен 3w.еңбек.gov.kz сайтының еңбек биржасы айдарынан немесе CZ Ақтау мобильді қосымша арқылы танысып, түйіндеме қалдыруға болады. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Ақтау, Хабар 24. Биыл Маңғыстау облысындағы Жаңаөзен қаласында халықаралық деңгейдегі футбол ойындарын өткізуге мүмкіндік туады. Әмен Тұяқов атындағы орталық стадион толық жаңартылып жатыр. Халықаралық талапқа сай төсеніш төселді. Кешеннің аумағы тастан қашалған қоршаумен қоршалады. Айналасына 57 қуатты жарық шам орнатылып, 3900 шаршы метр жүгіру жолы салынады. Жөндеу жұмыстарына қазынадан 200 миллион теңге бөлінді.
құрылыс алаңында жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы бойынша 50 адам еңбек етіп жатыр. Орталық стадиондағы жөндеу жұмыстары аяқталғаннан кейін облыстық Каспий футбол клубының резервтік алаңы болмақ. Жалпы Жаңаөзен қаласында жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы аясында биыл 39 жоба жүзеге асырылады. Орталық алаңды абаттандыру жұмыстары, мына қаламыздағы орташа жөндеу жасалатын автомобиль жолдары, жаңадан құрылыс салынатын автомобиль жолдары, білім саласының объектілері, сосын мына біздің халыққа су беріп отырған су тазарту имаратының осы жұмыстардың барлығы жүріп жатыр. Қаламызда халық үшін қолайлы ортаны, абаттандырылған ортаны, жүріп тұруға ыңғайлы ортаны қамтамасыз етуге бағытталған жұмыстар. Әзірге айтарымыз осы, басқа ақпараттарға қосылу болсын.